Сәлеметсіздер ме? Өткен видеода біз осы ромашка гүлдерін тоқып үйренген болатынбыз. Келесі видеомда осы ромашка гүлдерін бір-біріне қазір жалғастырып қосамыз, бір-біріне қосып тігеміз. Ине жіп арқылы салфетка жасаймыз. Қараңыздар, өте ерекше және де әдемі көрінеді. Мен бір түспен тоқыдым, сіздер екі түрлі түспен тоқысаңыздар болады. Екі түрлі түспен тоқысаңыздар әдемі шығады. Қазір енді осыны осылай қосып тігеміз. Менде мына гүлдердің саны 14 штук. Түсі өзінің түсіндей түсі болған жақсы. Ал енді кеттік. Қазір гүлді қалай көрсетемін. Ине мен жіп арқылы. Осылай тұрады. Осылай тұрады. Ол үшін енді мен мына жерден бастап, мына жерге дейін осы екі гүлді бірге біріктіретін боламын. Ұшынан кіргіземіз. Артық жіп қалады, оны шығармаймыз. Оны қосып тігіп жібереміз. Бастадық. Міне, бұлай үстінен емес, инені жіптің арасына кіргізіп, қайтадан ізімізге қайтып шығамыз. Сол кезде бір-біріне жалғанады. Үстінен астынан емес, осылай арасына кіргізгенде бірінші қатардан тігеміз. Бірінші қатар, мынадан бірінші қатар, мынадан бірінші қатар, екеуін бірге қосамыз. Негізі оңай гүлді бір-біріне тігіп шығу. Осылай кіргіземіз, мына жақтан шығарамыз. Қалай ыңғайлы, солай өздеріңіздер болады. Менде ромашкалардың саны 14. Басқа пішінде қылам десеңіздер, гүлдердің санын көбейтіп тоқып алыстыр. Міне, осылай болады бірге. Енді мына жерге қойып көреміз. Қойып көріп, мына үшінші гүлді қосамыз. Бірінші қатарда екеу, екінші қатарда екеу, екінші қатарда үшеу, төртеу, үшеу, екеу. Сол кезде осындай әдемі салфетка шығады. Ал өздеріңіз тігіп шығыңыздар, мен сіздерге тігіп болған соң қалай болып шыққанын көрсететін боламын. Осындай әдемі салфетка шықты.